Көш. Космос Сарич, сізден артыңыздағы екі адам кем? Айтып қоясыз ба? Менің артымда Мадай Мусаич орынбасар. Екіншісі бізден санслужба департаментінің директоры Төлен Байдалиевич. Мирлан Исақбекович, комитеттің шешімі бойынша баяндамашы болып екінші оқу режимінде Молдобекова Гүлқан дайындалған. Шешім бойынша жиналышқа Саламат Сақтау министрі шақырылған. Артындағы екі кісі шақырылған емес ті. Алардың міне жұмысы жоқ бұл. Өткенде сіз галстугы жоқ адамды шығарып жібердіңіз, бұларды мінеге мейман қылып отырғызып қойдық. Бұларды кете бермейміз жұмысына. Бұлар көчө телефонограмма менен бізге айтылған кімдер келеді деп ошол темасын бергенбіз. Мен комитеттің шешімін айтып отырам. Сіз анын айтқан хақыңыз жоқ. Екінші мына Космосбек Сарич көрдіңіз бе? Бүгінгі сізге берген сұраулардың көбі қоғамдық саламат сақтау жөніндегі мыйзамға емес, сіздің ұнаңызға көбірек қызығып жатады да. Бұл өкіметте өкіметтің өкілі Аширбек Майдыров шығып қойсаңыз, бұл өкімет көнекөт болды да. 2016 жылы Замирбек Айдаров деген ұна министрі, жол министрі, Чайна Роттың жол таңдамасы мініп, ана қызматынан кеткен, өнігі фракциясы үшін де талап қойған. Андан кейін Дүйшенбек Зилалиевтағы Қытай компаниясына осы Тоулун деген компанияның 570 жол таңдамасы мініп, ада қызматынан кетті. А бұл нечін қызматынан кетпей отырады? Мына өткенде қауіпсіздік кеңесінің жиынында президент өзі айтты. Сооронбай Шарипович айтты. Мен екі ғана министрге ұшы кемшілігін баса айтайын деп, ұшыл кішіменен Жамшитбек Қалиевич деді. Ал кіші моральдық жауапкершілік тартамын деп кетіп қалды. Бұл кіші кете алмай қиналып отырды да. Ана мындайда сіз президентті дағы, шерінелішіңіз премьерді дағы, депутаттарды дағы, бізді дағы, елді дағы қинабай кете өле қалсаңыз жақсы болмақ та. Мен сізге жардам берейін да, сіз маған жауап бере қойыңыз. Мен өзімнің сұнышымды айтып жатам, бұл мыйзам бойынша беріп жатқан жоқ. Мен сіздің иманыңыз бойынша сұрау деп жатам да. Ұшында чатақтың басында отырғаннан кейін министрліктің басында отырғаныңыз ылайықсыз. Андықтан мен сізге жардам берейін. Моральдық жауапкершілік деген бар. Президенттің кеуіне иліндіңіз, елдің қоғамшылықтың сын пікіріне иліндіңіз. Қой ақсағы менен жүз болса, үкімет ақсағы менен жүз болады да, сіз азыртқы үкіметтің... Аяқтадыңыз ба? Рахмат. Жинақтадыңыз. Рахмат.